Сау сәлемет тұрдыңыздар ма? Кеше ғана өзіңізге Ата Талғау күйінің бірінші бөлімінде өткен болатынмын. Сонымен көптеген кісілер қолдап қуаттап жатыр, қосылып жатыр, әрі жақсы пікірлерін білдіріп жатыр. Өздеріңізге көптен көп рахмет. Бүгін міне өздеріңізге екінші бөлімін ерекше жіңішкелікпен, түсіндірілікпен, қайсы саусақпен басамыз, қайсы пернені басамыз, перне санын, я болмаса нота санын. Өйткені осы күйді үйрену барысында көптеген кісілер тордан көрген кезде кейбіреулер нота біледі, кейбіреулер нота білмейді. Кейбіреулер нота қиын болады, кейбіреулер нота оңай болады деген сияқты. Сонымен осы күйдің үйрену барысында нотасында және осы перне санында өздеріңізге қосып айтып кетуді жөн көріп отырмын. Мүмкін болса тағы да осындай күйлерді шығарып отыратын боламын. Өздеріңіз қолдап қуаттап, жандағы достарыңызға жолдап, осы Ерлан бауырларыңызды қолдап қуаттап қойыңыздар. Гуанчжоулық ден жазып қойыңыздар. Көптен көп рахмет. Ондай болатын болса бүгін кеше біз бірінші бөлімнің осы жердегі мына ла, рей дыбысына келіп аяқтатқан болатынбыз. Бүгін осыны жалғасып өтеміз. Ал осы мына алтыншы солдың алтыншы сол деп отырғанымыз мына күйдің басталған жеріне. Басталған осы бірінші беттің нотасындағы алтыншы сол. Алтыншы солдың аяқ жағындағы жері мына. Бірінші саусақпен екінші перненің астындағы ла дыбысын осы басамыз. Басқаннан кейін астыға бір, үстіге үш қағыспен жиын екі рет жетеміз. Бір рет болды. Одан кейін жетінші солдың бас жағында тағы бір рет бар. Міне осы жерге тағы рет келеміз. Ал енді мына жерінде ши, одан кейін шыңдо дыбысы. Мына жеріне диққат етіңіздер, шыңдо дыбысы. Одан кейін жай. Одан кейін жердегі екі жайдың парқы бар, біреуі жоғары дыбыс, біреуі осы қалыпты дыбыс. Міне ши. Бірінші саусақпен ши дыбысын басамыз астыға. Одан кейін до. Жердегі до. Шыңдо дыбысы болады. Ол мына алтыншы перненің астында. Яғни до дыбысы мен жай дыбысының ортасындағысы шыңдо дыбысы болады. Алтыншы перненің астыңғы жағында. Оны үстіге қарай жетеміз. Одан кейін екінші саусақпен жердегі жай дыбысы. Жай дыбысын жетінші перненің астында үстіге шертіп. Ал енді мына жердегі мына астындағы тұрған жай дыбысы қалай шертеді деген кезде ол үстіңгі бос шек болады. Сонда мыналарды қосып шертсек міне. Үстіңгі шек қосып боламыз. Одан кейін жай, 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 ми, жай деп жетеміз. Мына жерде қалай шертетін кезде мысалы жай дыбысын бірінші саусақпен міне астыға бір, одан кейін үстіге екеу. Одан кейін ми дыбысын шертіп болсақ, ми дыбысын үстіге қарай шертеміз. 9-шы перненің астында болады. Үстіге қарай шертіп болсақ, жай дыбысын басып қаламыз. Деген дыбыспен орындаймыз. Одан кейін доға келеміз, яғни шыңдо 6-шы перненің астында. Жердегі міне. До, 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 ми. Астыға бір, үстіге үш қағыспен. До, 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 ми. Одан кейін ши, ши, ши. Мына жердегі мына шыңдо дыбысын орындаған кезде диққат етейік. Біріншісіне ғана алдыңғы жағында шыңдо белгісін берген. Арт жағында екеуінде жоқ екен деп ойлап қалмаңыздар. Бұл да екеуінде де уәкілдік етеді. Үстіндегі бірінші тұрғанда соңғыдағы да уәкілдік етеді. Одан кейін осы бір мына жетінші қатардағысын ноталарды бір қайталап бір айта шығайын. Міне. Осылай болады. Ал одан кейінгі жерінде екінші бетке өтеміз. Екінші бет яғни 8-ші қатары. 8-ші қатарда ши, рай, до, рай. Ол қалай өткен кезде ши астыға. Одан кейін райға келеміз. 7-ші перненің астында. Одан 6-ші перненің астында шыңдо. Үстіге қарай болады. Одан кейін ми, рай, до, ши.
яғни ми төртінші созақ алып, міне 9-шы перненің астында. Ми, рай. Одан 7-ші перне, одан мына жердегі 6-ші перне. 4-ші перне. Ми, рай, до, ши. Ал, одан кейінгі жүмлер 3-ші, 4-ші тәкіттегі үстіңгі жағы ла, астыңғы жағы рай. Бұл астыңғы жағы ла деген мына 2-ші перненің астындағы ла, үстіңгі бос шек өзі рай болады. Астыға бір, үстігі 3 қаспен 2 рет жетеміз. Ал одан кейін мынаны кешегі бірінші бөлімде негізі айтып кеткенбіз. Ми, фа, рай. Бастырмақ ми. Одан үстіңгі жақта 4-ші созақпен 4-ші перненің ұшындағы шың фа дауысын басамыз да үстіге келеді. Одан қоя береміз. Қоя бергеніміз мына бір созақ қоя бермейміз, үстіңгі шекті ғана қоя береміз. Екі рет орындаймыз. Ми, фа, рай. Одан кейін 9-ші солдың 2-ші тәктіндегі ми, фа, ми. Ми, фа, ми. Одан кейін ми, рай. Ми да бастан басамыз. Ми, рай. Фа, ми. Ал одан кейін лаға келеміз. Ал жаңағы орындағанды біз екі рет қайталап орындаймыз, жаңағы мына ми, фа, райдан басталған жері мына жерменен жаңағы мына 10-ші солдағы ноталар бәрі бірдей, Ал одан кейінгі жерінде 11-ші солға өтеміз. 11-ші солда мына жерде негізі осы қағыспенен біз тезірек орындаймыз, өйткені мына нотаның астында 2 сызық берілген. Бұл сызықта берілген мағынасы осы орында біраз тезірек орындаймыз деген мағынамды. Жалпы оңық тілімен айтқан кезде біреу кетті, енді осыдан тағы біреу жетеміз. Ал енді осы жерде ла, ши, до, ши, ла, ла. Бұл жерде біз 1-ші, 3-ші, 4-ші созақтар өтсетеміз. Міне, ла, одан кейін ши, до. Осының арасында ла, ши, до, ши, ла. Болып? Міне, одан кейін ла, до, ши, ла. Ла, до, ши, ла. Міне, осыны біз 2 рет қайталап орындаймыз, Қарасақ, мына бір екі тәкіттегі нотаменен 12-ші солдың бас жағындағы мына 2 тәкіттің ноталары бірдей. Сонда мынаны қосып орындасақ былай болады. Ла, ши, до, ла, ла, до, ши, ла. Оң қолдағы қағысымыз алма кезде қағыспен орындалып отырады. Ал 12-ші нотаның 12-ші солдың басындағысын тағы қайталап орындап өтейік, міне. Мына жерде сол осы 3 саусақтың арасындағы ноталар бір-бірін алмастырып орындау, үстіңгі шек бос тұрады. Ал одан кейінгі жеріндегісі. Мына бір нота со, рай дегеніміз, бұл үстіңгі со, астыңғысы рай болып келген кезде бос шек болады. Ал осы жердегі мына рай, одан арасындағы шың до дыбысына диққат етейік. Ал астындағысы мына ноталардың барлығы бос шек болады, бәрі бос шек болады. Қараңыздар, мына қатардағы 2-ші қатардағылар. Мына қатардың барлығы бос шектен бұл. Сонда біз әзір бұдан кейін орындайтын нотамызда ылғи астыңғы шектен ғана дыбыс аламыз деген сөз. Ал ондай болатын болса, әзір осының аяқ жағындағы жерден келейік, міне. Со, рай, со, одан рай. 2-ші созақпен райды аламыз, одан жердегі до, шың до, Со, рай, до, рай. Осылай болады. Мен жаңа шеткенім осы жердегі ноталары. Ал енді қарасаңыздар, мына нота, одан мына жердегі барлығы бірдей, жиыны 4 рет қайталанады деген сөз жаңа күнде. Со, рай, 7-ші перне, одан 6-ші перне. Тағы бір рет. Одан кейін 3-ші рет. Ең соңғы рет. Ал бұл екеу болғаннан кейін ендігі 13-ші солдағы нота енді со, ми, рай, ми. Міне, со, ми, рай, ми. Мына жердегі со деп отырған бос шек жетеміз, бос шек. Одан кейін міне, ми дыбысы 9-ші пернеде, рай дыбысы 7-ші перненің астында. Бұдан да 4-ті жетеміз.
дегеннен кейін енді қолымыз ақырын астыға қарай қолдайды. Ре, ми, фа, со, ла деп қолдайды. Үстіңгі шекте ештеме баспаймыз, мынау бос шек өзі рай дыбысы шығады. Одан кейін ре, ми, фа, со болды. Міне, ре, ми, фа, со. Одан кейін, міне, жердегі ноталардың орнын білуіміз керек. Фа дегенде шың фа дыбысы. Ре, ми, фа, со. Одан кейін ми, фа, со, ла. Дегеннен кейін со дыбысына келеміз. Со дыбысы. Екеу орындаймыз. Ал одан кейінгі жерінде фа, со, ла, со, фа, со, со. Міне, фа дегенде осы со дыбысының жанындағы. Мына 11-ші перне, мына 12-ші перне. Со дыбысы 12-де. Фа 11, со 12. Одан ла дегеніміз 14-те. Ла, со. Одан кейін фа, со. Одан кейінгісі фа, со. Одан кейін шиға барамыз. Шиіміз 16-ші пернеде. Фа, со, шила дегенге тағы да фа, со. Енді қарасаңыздар, мына екі тәктегі ноталар менен, мына екі тәктегі ноталар бірдей. Бұны сонда біз екі рет қайталап орындаймыз деген сөз міне. Сонда қайталап айтатын болсақ, фа, со, ла, со. Одан кейін фа, со. Одан кейін фа, со, ши, ла, фа, со. Деп екі рет қайталап орындаймыз. Ал одан кейін 15-ші солға келетін болсақ, ши, ла, со, фа. 4-ші саусақпен 16-ші перненің астындағы ши дыбысын басамыз. Ла дегеніміз 14-ші перне. Одан кейін ши, ла дегеннен кейін, одан кейін со, фа. Со 12-ші перне, шың фа 11-ші перне. Одан кейін ла, со. Әзір міне жерге келдік міне. 4-ші саусақпен ланы басамыз. Міне 14-ші перненің асты. Одан соң фа, ми. Шың фа жердегісі. Миға шығамыз. Ми 9-ші перне. Одан кейін рай, ми, фа, ми. Рай. Одан кейін ми, фа, ми. Бірінші, екінші, төрт соқтырым аламыз. Рай, ми, фа, ми. Одан кейін до, рай, ми, рай. До деген жердегі 6-ші перненің астындағы до белгісі, шың до белгісі. Ми, рай. До, рай, ми, рай дегеннен кейін ши, до екі орындаймыз. Ши, до, рай, ми. Міне. 4-ші перненің астындағы ши, 6-ші перненің астындағы до. Міне. Ши, до, рай, ми деп басқанда болады, міне. Міне сәл бір кідіру бар, міне. Деп сәл бір тоқтаймыз. Ал одан кейінгі жеріне келген кезде, мынау 3-ші беттің бас жағындағы ла, ши, до, ши. Мына жеріне келген кезде, басырмақ тағы да бос тұрады. Өйткені ол жерде нөл белгісін білдірген. Ал одан кейін жерде ла, ши деген кезде, ла астыға бір шек қана орындаймыз. Ла, ши, до, ши. Одан кейін ла, со. Со деген кезде мына 4-ші перненің, 5-ші перненің үстіндегі со, со, одан шың фа, ми. Одан болсам, қосып орындасақ. Одан кейін, алғашында біз үйренген міне, ми, фа, рей. Осы жерлер көбінесе қайтарып келеді. Осы жерін жаттап алу керек. Қоя береміз, тағы бір рет. Одан кейін ми, фа, ми. Басырмақ басамыз. Ми, фа. 4-ші саусақпен, 4-ші перненің үстіне шың фа дыбысы. Фа, ми. Одан кейін ми, рай. Рай деген ланы басып тұрамыз. Фа, ми. Одан кейін ла.
тағы да өшедеміз. Тағы бір қайталаймыз. Ми, фа, фа, жай. Одан кейін қазір міне 17-ші солдың ең соңғы тәктіне келді ме? Ми, фа, фа, жай. Одан кейін ми, фа, фа, ми. Одан кейін ми, жай. Фа, ми. Дегеннен кейін тағы да мына жерде міне 18-ші солдың аяқ жағын кезінде тағы да сол міне деп шертіледі. Ал одан кейінгі бөлігінде одан кейінгі 19-ші пернеден 19-ші солдан басталады. Ми, ми, фа, фа, со, со, фа, фа. Ми, ми дегеніміз мына жердегі мына 9-ші перне, 9-ші перне. Ми, ми, фа, фа, со, со, фа, фа. Одан кейін рай, рай, ми, ми, фа, фа, ми, ми. Одан кейін до, до, рай, рай, ми, ми, рай, рай, ши, ши, до, до, рай, рай, до, до. Одан ши, ши, до, до, рай, рай, ми, ми. Мына жері нақ қалыпты орындау барысында ерекше тексертіледі. Енді өз жерін бір айтып өтейін. Ми дегеніміз 9-ші перне, 9-ші перненің астыңғы жағынан келеді. Екеу. Одан фа, фа, шың фа. Одан кейін со, 12-ші перненің астындағы со. Одан фаға қайта келеміз. Одан кейін фа, фа дегеннен кейін. Одан кейін жай, жай, ми, ми. 7-ші перненің астындағы жай, жай. Одан ми, ми. Одан фа, фа. Одан қайта миға келеміз. Мына жері бір шама оңайлап келеді. Одан кейін шың до, 6-ші перненің астындағы. Одан кейін жай, жай. Ми, ми, 9-ші перне. 7-ші перне жай. Ши, шиға келеміз енді. Ши, ши. До, до. Одан кейін жайға келеміз тағы да. 7-ші перне. 6-ші перне шың до. Одан кейін ши, ши, до, до. До, до. Одан жай, жай, 7-ші перне. Ми, ми. Ал одан кейінгі бөлігінде тағы да ұқсас. Ла, ши, до, ши. Ла астыға. Одан кейін мына бөлікке келдік міне. Ла, со. Үстіңгі шектегі со, шың фа, ми. Одан кейін ми, фа, фа, ми. Ми, фа, фа, рей. Одан кейін ми, фа, фа, ми. Одан ми, рей, фа, ми. Міне. Одан тағы қайтараймыз осы жеріне. Мына 22-ші солда, 22-ші солда. Дегеннен кейін енді мына соңғы бөлігін өтеміз. Бұл бөлікті мен ертең өздеріңізге жаңалап айтып беретін болам. Яғни мына жерде мына ла, ла, ла деп. Деп төте мына осы домбыраның төменгі сағасына қарай өтетін жері болады. Бұны өздеріңізге 3-ші бөлімде айтатын болам. Менен алыстап кетпеңіздер, өздеріңізге тағы да осындай тамаша күйлердің нотасы менен кескіннің көрсетіп отыру арқылы өздеріңізге жаңалап отыратын болам. Қолдап қуаттағандарыңызға көптен көп рахмет.